Ауыз біршілік мейхір мүрубет там қайыр сақауат қалқымызға тән қасиет. Мәмлекетімізді мейхір әтібарға мұташ инсаларды қолап қуатлау, оларға хар тәріплеме ғамқорлық көрсету ғам, мүнәсіп тұрмыш жүрейтін жақсылауға айрықша әтібар қаратылған. Шымбай районы мәхәлі хам шаңырақты қолап қуатлау бөлімі жанынан шөкемнестірілген ғорайғада, хар күні сақауатлы инсалар хам істермелер тәріпнен азғауқат өнімлері жәрдем есабында келіп түспекте. Әлбетте, бүгінгідей шарайетті сауаплы әмелілер инсанилық пазилетлерден. Қазіргі жағдайда бұқаралардың карантин қағидаларына әмел етіп үйлерінде қалуы талап етіліп атырған бір пайтта, бұндай қайыр сақауатлық ілажылар көбірек әмелге асырылып атыр. Жәрдемге мұқтаж шаңырақлар анықланып, оларға күнделікті зәрур болған азғауқат өнімлері мәнзілі тарқатылмақта. Материалық дарамат дерегін уақытынша жоғалтқан, жұмыссыз, һәм социалдық қолдау-қуаттауға мұқтаж халық қатламларын азғауқат өнімдерімен тәмилеу жұмыстары алып барылмақта. Осы мақсетте штаб шөркемнестірілді, махалле һәм шаңырақты қолдап қуатлау бөлімі жанынан қауендерлік қайырқомдықларды муапықластыру орайы шөркемнестірілді. Келіп түскен мұражатлар штаб ағзалары тәріпіне талқыланып, махаллелер кесімінде материалдық дарамат дерегін уақытынша жоғалтқан, жұмыссыз социалдық қолдап қуатлауға мұқтаж шаңырақтардың мәнзілі тізімлері қалыптестірілді. Мәнзілі тізімлерге таминат дерегі болмаған жалғыз кекселер, награндығы болған, бағушысынан айрылған, ауыр кеселлері бар көп балалы шаңырақлар, ата анасын жоғалтқан, олардың тәрбиясы менен тусқалары шұғыланып атырған шаңырақлар, ата аналары награнд болған шаңырақлар, 14 жасқа шекемгі екі һәм одан да көп перзенттері бар тусқаларынан бөлек жасап атырған, бағушысынан айрылған шаңырақлар кіртілді. Бұл шаңырақларға азық ауқат өнімлері беріп жәрдем көрсетілмекте. Бүгінгідей шариатта азғана атыбардың өзі инсан кеулін көтереді, олар үшін рухи азық. Қазіргі уақытта бұндай ілажылар республикамыздың барлық орынларында дауам етіп атыр. Карантин және 15 август күніне шекем созылар екен, бұл көбінесе дараматынан айрылған жәрдемге мұқтаж шаңырақларды көбірек хауылықпаға салатығы мәлім. Міне осындай пайтта орылардағы қайырқомлық орайлары сізге өз жәрдем қолын созады. Волонтер жасылардан ібарат операторлар тарапынан бұқаралардың мағлұматлары жазып алынып, тесілі тәртіпте көріп шығылғаннан соң бірінші кезекте ең зарур болған азық-ауқатлық өнімдер санитариялық гигиеналық талаптар декарында тақыланып, арнаулы транспортлар менен шаңырақларға қарай жөнелтіледі. Қалар айолық махалле һәм шаңырақты қолап қуатлау бөлімі жанындағы қайырқомлық қауендерліклерді муапықластыру орайы тарапынан де райондағы жәрдемге мұқтаж шаңырақлар ітібарға алынып, азық-ауқатлық затлар тарқатып берілмекте. Қайыры ішлеріні ішлеп тұрған шы хамиларымызға рахмет. Шы кеселіміз кетсін юртымыздан. Рахмет шы соғалау үшін шынды карантин уақытында. Сынаулы күндердегі қайырқомлықлар, бұндай игілікті істің мүбәрек Құрбан Хайт байрамы қарсаңында әмелге асырылуында да терең мәні бар. Өйткені бұл күндерде істелген әрбір қайырлы істің екі есе сауабы бар деседі. Осы орында бір естелтпе: қайырқомлық істеуді қалаушылар һәм жәрдемге мұқтаж бұқаралар қысқа 1197 номеріне қоңырау етсеңіз болады.